қайырлы кеш, қымбатты инста достар. Сонымен блогер болатын болдық қой. Қандай қаншалықты блогер болатынымызды бір құдайдың өзі білсін. Дегенмен де бісміллә деп бастап көрейік. Болмай қалса да ештеңе етпес. Дегенмен де қазіргі таңда заманы соны талап етіп отыр. Мүмкін бәрі сәтті болып, жақсы болып шығар. Мен енді негізінен гүл өсіру басты хоббиім. Өзім оқытушымын. Өзімнің YouTube-та кішігірім Али Алим атты каналым бар. Онда көп деген плейлисттер бар. Соның ішінде іс тәжірибемен бөлісемін. Гүлдерді өсіру туралы айтамын. Жаңа технологияға қатысты білген тәжірибелеріммен бөлісемін. Қысқасы бастайық бісміллә деп. Қазір енді біздер кешкі 5-тің шайы дейміз ғой. 5-тің шайын ішкелі отырмыз. Ойылдың қазағымын. Тарсыз шай ішпейтін. Тіпті бір есіме түсіп отыр. Бірде жаңа жылдық корпоративке баратын болдық. Тарсыз шай ішпейтіндігім сондай. Сол корпоративке мен шай ішкен уақытта қосып салу үшін таралып барғаным әлі есімде. Қазір енді бір жағынан күлкім келеді. Енді өмірдің сондай бір түрлі құбылыстар болып отыр. Жаз деген өзі керемет кезең ғой, әйтеуір қолымыз бос, дәмді ұнатқан тағамдарымызды қалаған уақытта дайындай аламыз, жұмыс істеп қапылмаймыз. Біз кешкі шайға міне сазан қуырдық, пирожки пісірдік. Жаз жалпы барлығымызға жақсы өтсін. Достар, инстада кездескенше.